сәлемет пе достым тану сабағына қош келдің бүгінгі сабақ тақырыбы менің ауылым менің қалам отан атам екен, туған үй осының бәрі бір сөзбен біздің қазақстан бірақ әр адамның осы өмірде кіндік қаны тамған ең алғаш қадам басқан ең алғаш тілі шыққан бір кішкентай бұрышы бар осы жерді менің кішкентай отаным деп атаймыз осы кішкентай отанымызды біз бәрінен артық қоямыз бәрінен артық жақсы көреміз өйткені ол сенің туған ауылың немесе қалаң сен тұрған көшең оқыған мектебің шомылған өзенің жидек орман тоғайың самал жел ауылдың таза ауасы тіпті көршілерің бала күнгі достарың туған елдің қысы мен жазы жаңбыры мен қарын сағынамыз ұмыта алмаймыз құрметтейміз және осының бәрін біз жақсы көреміз отан деген сөзді естігенде көз алдыңа не елестейді не есіңе түседі немен салыстырасың Кәне? жақсы өте дұрыс пайымдадың жарайсың ендеше бүгін біз сабағымызды қала мен ауылдың арасындағы айырмашылықты айыра білуді үйренеміз өз аймағымыздың көрікті жерлері мен қонақ жайлылығын сипаттап әңгімелеуді үйренетін боламыз кәне сөйлесіп көрейік қала мен ауыл несімен өзгешеленеді айырмашылығы екеуінің қандай қала мен ауылдың айырмашылығын мынадай белгілерден қарастырайық қала ірі елді мекен көп адам тұратын көп қабатты үйлер жолдарына асфальт төселінген қалалықтар зауыт фабрика институттарда жұмыс істейді көліктер өте көп қоғамдық көліктер тройлейбустар автобустар трамвайлар өте көп тамыған ескерткіштер кинотеатрлар мен мұражайлар көп жасыл желек ауылдың аз сондықтан ауа таза емес газдалған адамдар өте көп орналасқан бұл міне қаланың белгілері келесі ауыл ауыл шағын елді мекен бір отбасы тұратын бір қабатты жеке жер үйлер қара соқпақ жол ауыл адамдары мал өсіреді егін егеді жеміс жидек көгөніс салады егістікте жерде фермада жұмыс істейді ауылдың ауасы таза себебі көлік аз көлік орнына жылқыны пай, қолданады қоғамдық көлік жоқ ауылды қоршаған орман тоғай ал онда жеміс жидек құлақтар таза ауада таза экологиялық тамақ ескерткіштер өте аз мәдениет үйлері кішігірім дүкендер де аз міне балалар біз қала мен ауылды мекенді салыстырдық қалай ойлайсың қала мен ауылдың тарихы мәдениеті мен күн көрісі туралы қайдан білуге болады туған өлкенің барлық тарихы өлкетану мұражайларында болады бұл мұражайларда өз өлкеңдегі қалалар мен ауылдардың табиғат тарихи мәдениеті туралы құжаттар деректер мен жәдігерлер жиналып сақталады кәнеки балалар мұражай сөзін орыс және қылшын тілдерінде айтып көрейік мұражай музей мюзем неге мұражайды өлке тану дейді себебі өлкетану сөзінің мағынасы өзіңнің туған өлкеңді танып біл өлкеңнің табиғатын мәдениеті мен тарихын зерттеп зерделе деген мағынаны білдіреді әр қаланың немесе ауылдың барлық тұрғындары жақсы білетін жақсы көріп құрметтейтін көрікті жерлері болады ондай жерлерді көрікті орындар дейді қәнеки балалар орыс ағылшын тілдерінде айтып көрейік көрікті орындар достопримечательности ағылшынша сайкс бәрекелді балалар әрбір қаланың өзінің көрікті жерлері бар мұражайлар ескерткіштер театрлар тағы басқа ал енді бірнеше қалалар туралы ақпарат алайық ең бірінші біздің аялдамамыз нұрсұлтан қаласы нұр сұлтан қаласы қазақстан республикасының астанасы ел ордасы. қала өзінің заманауи сәнді таң қалдырады. 1999 жылы нұр сұлтан юнеско мен әлем қаласы атағын алды нұр азияның ең солтүстігінде орналасқан Ер ордаға келген туристер қаланың заманауи ғимараттарына таң тамаша бола қарайды Бебітшілік және келсім сарайы әлемдегі ең бейік шатыр үлгісіндегі ғимарат хан шатыр сауда ойын сауық орталығы теңізден алыс орналасқан океанариум думан орталығы астана опера мемлекеттік опера және балет театры орталық азиядағы ірі мешіт әзірет сұлтан мешіті әулие өспен богородицасы қазақстан орталық концерт залы қазақ елі монументі конгресс орталығы экспо 2017, астананың жағажайы тағы да осындай осындай бәйтерек қазақстан республикасының ұлттық мұражайы өте көп айта берсе ғимараттар жетерлік келесі аялдамамыз алматы алматы еліміздің оңтүстік астанасы және мәдени орталығы алматы қазақстанның ең ірі мегаполисі ғылыми білім беру мәдени тарихи экономикалық қаржылық банктік және елдің индустриалдық орталығы болып табылады қаланың аты алматы алма қаласы деп аударылады алматы іле алатауының бөктерінде тянь шаньның солтүстік жотасындағы етегінде қазақстан республикасының оңтүстік шығысында еуразия құрлығының орталығында орналасқан алматы қалалық аумағында бақтар мен бақшалар сая бақтар мен бульварлар 8000-нан астам гектар жерді алып жатыр қаланың жалпы ауданы 340 километр шаршыны құрайды қала тұрғындары шамамен 2 миллионнан астам көптеген діндер мен түрлі ұлт өкілдері бар қаланың көрікті орындары өте көп алғашқы президент атындағы саябақ міндетті түрде алматылықтардың баратын жері көктөбе саябағы медеу мұз айдыны алматы метрополитені үлкен алматы көлі алматы зообағы осылай осылай тізбектеп айта берсек алматының ғимараттарына сан жетпейді келесі біздің аялдамамыз семей қаласы семей қаласы кәрі ертес өзенінің екі жақ жағалауында емін еркін орналасқан қаланың қабырғасы 1718 жылы қаланған 2007 жылға дейін Семей семипалатинск деп аталып келді қалада өте қызықты тарихи ғимараттар сақталған семей қаласынан көп пайдалы мәліметтер алуға болады қаланың көрікті жерлері абай атындағы ұлттық мұражайы биологиялық орталық облыстық тарихи үлкет... үлк... тану мұражайы тағы да басқа керемет ғимараттармен мақтан алады келесі аялдамамыз көкшетау көкшетау қаласы өте көп үлкенді кішілі көлдерден алыс емес орналасқан қылқан жапырақты орман маңы он көлмен қоршалған соның ішінде ең үлкені ең әдемісі бурабай көлі болып саналады бурабай көлінің жағасы қарағай мен қайынға бай тоғайда қызыл кітапқа енген құстар мен жануарлар өте көп мекендейді көкшетауда қорықтар көп орналасқан ең жаңа айтқандай әдемі жері бұл бурабай мемлекеттік табиғи ұлттық саябағы облыстық тарихи өлкетану мұражайы міне осындай байлық өте көп байлығы бар жер келесі біздің аялдамамыз павлодар қаласы ертіс өзенінің бойында орналасқан қуатты өнеркәсіптік экономикасы мен мәдениеті дамыған орталық болып табылады павлодар өзінің әлеуметі бойынша республикада жетекші орындардың бірін еленеді. павлодар қаласының тарихы 1720 жылдан бастау алады осы уақытта ертіс өзенінде кариков фортпосы пайда болады бұл атауға ие болу себебі Кариков өзенінде табылған тұзға байланысты 1838 жылы ол кариков елді мекеніне айналады ал 1861 жылдың сәуір айында кариковка павлодар атты штаттан тыс қала деген мәртебеге ие болады павлодарда көрікті орындар өте көп және тарихы да өте бай қала ертіс жағалауы паладарлықтардың бас қосатын жері антон павлвыч чехов атындағы облыстық орыс драма театры Машқы жүсіп атындағы облыстық мешіт облыстық тарихи өлке тану мұражайы міне осындай ғимараттарға паладарлықтар жиі жиі келіп кетіп жүреді шымкент қаласы келесі аялдамамыз қазақстандағы республикалық маңызы бар қала 2018 жылдың 19 тоғызыншы маусымына дейінгі түркістан облысының орталығы болды қалада 1 миллион 121 809 адам тұрады бірінші қазанның 2019, -ші, 2019 -ші жылдың санауына байланысты қазақстанның басқа қалалармен салыстырғанда тұрғыны жөнінен үшінші орында қазіргі кезде 1 миллион миллионға жеткен адам санына байланысты шымкент қаласы қазақстанның үшінші мегаполис қаласына айналды осымен қатар шымкент қазақстанның негізгі өнеркәсіп сауда және мәдени орталықтарының бірі болып табылады шымкент қаласы 2020 жылы тмд ның жыл, жылы мәдени астанасы мәртебесіне ие болды инфрақұрылымы жақсы дамыған шымкентте өте көп көрікті жерлері бар мысалы оңтүстік қазақстандағы тарихи өлкетану мұражайы шымкенттің өте үлкен зообағы тәуелсіздік саябағы облыстық тарихи өлкетану мұражайы міне осындай ғимараттар шымкент қаласының көрікті орындары болып саналады енді балалар біз бір көп аялдамаларға тоқталып кеттік осы ғаламшарда тұратын әр адам өз отанына өз өлкесіне өз ұлтына өз халқына деген тек қана сүйіспеншілік мақтаныш сағыныш сезімін ғана білдіреді сондықтан да келешегіміз керемет болу үшін біз өткенімізді біліп есте сақтап қазіргімізді бұзбай қорғауымыз керек бүгінгі сабағымыз соңына жетіп қалды біз бүгін ауыл мен қала туралы олардың айырмашылығы туралы көп ақпарат білдік біздің кең өлкеміздің әр қаласының өз көрікті жерлері өз тарихы бар өз елің өз жерің туралы көбірек мәлімет іздеп зерттеп зерделеп жүріңіз осымен сабақ аяқталды кездескенше сау болыңдар